Бәріне хай! Бүгін біз сіздердің өте жақсы сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Сен кімсің? Сен неше рет осырасың? Сен қашаннан бері адамсың? Адаммын. Тұра ма? Сен неше рет тышасың? Сен неше рет тышасың? What the fuck? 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 Что за? Бейсбол кезі. Сенің атың кім? Менің шын атым Алихан. Біз екеуміз таныспыз ба? Иә. Сен менің тығылыспақ үйде ма, қайдан келдің? State is prohibited. Неге неше сұрақ қойып тұрғансыңдар? Жасың нешеде? 13-те. Қандай ойын ойнайсың? Un video más, mi gente. Me gustaría saber desde dónde tú pierdes el tiempo viendo mi video. Шын өмірде қанша досың бар? 8. Қандай тамақ ұнатасың? Сабақты қаншамен оқисың? 5 пен 4. Қазақ Геймстан сұрақ. Сен ютубты не мақсатпен бастадың? Сен ютубтан өзіңнің не істей алатыныңды, мысалға, көрсете аласың. Ютубтан сен өзіңнің творчествоңды көрсете аласың. Мысалға, мен скетчтер түсіремін көбінесе, видео саламын, летсплей түсіремін. Солай сияқты ғой, короче. Сенің ютубтағы контентің қандай? Летсплей, скетч, влог, тағы да басқа бір нәрселер. Сенің ютубтағы арманың қандай? Так, соңғы рет айтамын. Менің арманым бұл 1000 подписчикке жету. Иә, бұл подписчиктерді біз жылдам-жылдам жинап тастай алмаймыз, бірақ біз тырысамыз. Достар, короче, видеомыздың соңына да келіп қалған болатынбыз. Осы видеоның екінші частын қаласаңыздар, арна комментарийдің астына жазып кетіңіздер, мен обязательно екінші часть түсіретін боламын. Ендеше сау болыңыздар. Ton, ton, ton sabor. Ballerina cappuccina. Espressona. Signora. Ton, ton, ton sabor. Ballerina cappuccina. Espressona. Espressona. Signora. Ton, ton sabor. Ton, ton sabor. Ton, ton, ton sabor. Ballerina cappuccina. Espressona. Signora.